Мальтаның Сен-Джулианс қаласында шахарды қорғаушы әулиеге арналған дәстүрлі фестиваль өтті. Мұнда сайысқа қатысушылар май жағылған бүрененің үстімен жүгіріп келіп суға секіреді. Тек секіре салмай ағаштың басындағы жалаушаны іле кетуі тиіс. Сайыста салы суға кеткендер көп болғанмен ептілер де табылып жатады. Бұл жолғы жүлде Иван Бартоли есімді жергілікті тұрғынға бұйырды. Өте қуаныштымын. Өйткені бұл менің алғашқы жеңісім. Жарысқа қатысып келе жатқаныма 11 жыл болды. Сайыс өте қиын. Алайда алға мақсат қойған соң төзімді болып, істі аяғына дейін жеткізу керек.